Сәлеметсіз бе, мен Қазақ ұлттық аграрлық университетінің бірінші курс студентімін. Менің бүгінгі тақырыбым Олжас Сүлейменовтың ақындық шығармашылығы. Олжас Сүлейменовтың шығармашылығының алғашқы кезеңі 1961 жылы, 1965 жылдары басталады. Тұңғыш өлеңдер жинағы «Арғымақтар» 1961 жылы жарық көреді. Ол тұстағы шығармалар мазмұнының қоғамдық тағдырысы мен рухани мәселесін, жаман мен жақсылың тайталасын, қоршаған орта мен адам табиғатының сырын ашуға, ұлт тарихының тереңнен тартқан тамырын тануға деген ұмтылысты байқауға болады. Оның алғашқы поэтикалық туындылары қоғамда үлкен резонанс тудырады. Ол орыс тілінде жазатын қазақ ақыны, екі бірдей эстетикалық философ дүниетанын жүйеден сусындаған туған халқының фольклорлық дәстүрінде рухани адамгершілік ұстанымдар үрдісінде тәрбиеленген. Сондай ақ орыс мәдениетінің рухани мұрасын тәлім алған. Олжас Сүлейменов табиғатынан рухани бұғауланбаған адам. Еркіндік үнемі оның шығармашылық және қоғамдық қызметіндегі негізгі ұстаным болып табылады. Еркіндік сөзінің мағынасы көп қырлы. Ақынның өзі де дәл осы ұғымға бірнеше түсініктемелер ұсынған. Сол себепті суретшінің шаруасы не далада, дімкәс талант далада емес молада, еркіндіктің екінші аты сол дала, сол даланы жүр өлеңге балада. Деп жырлайды. Мен тағы бір керемет ақын әрі ойшыл Джебран Халелдің мына бір сөздерін еріксіз еске аламын. Ол былай деген еді. Поэзия күлімсіреудің нақты қасиетті көрінісі, ол көз жасты құрғатушы белгі. Адам болмысында тіршілік ететін рух, қуысы жүрек, шарабы махаббат. Дәл осы пікірді Олжас Сүлейменов туралы да айтуға болатындай. Оның поэзиясы өткір, жарқын және кіршіксіз таза. Оның поэтикалық шығармашылығының ерекше белгісі көркем образдың айқын көрінісі болып табылады. Дала Олжас шығармашылығында қыпшақтар этнонимін жиынтық атауы да, ал қола жүз күшпелі тайпалардың мекен деген ұғымды білдіреді. Сонымен қатар автор тек суреттеп қана қоймайды, құпия сезімдер тобын қозғалысқа түсіріп, көрген және естіген жайттардың өте айқын бейнеленген шынай көрінісін береді. Ақынның адам жанының ең асыл шектерін қозғайтын қайғы қасіретті дәл суретте соншалық дәл. Сол кезде түйсінген сезімдер қазір де сол қалпында жүректі баурап алады, ерекше қабілетті, тебіреністі де таза өлең жолдары болып келеді. Мәңгілік тақырып суреткер мен уақыт еш уақытта ақынның назарынан тыс қалмаған және оның бар шығармашылығының қақ ортасын қызыл жолақ болып қиып жатқан өзекті тақырып. Міне шынай көрініс, ұйқыдағы әлем және сергек суреткер. Олжас Сүлейменов поэзиясының екінші қыры ой ауқымдылығы, оның поэтикалық көз қарастары, өткен ғасырлар қойнауынан және қазіргі заманның өткір көріністерінен алынған ерте замандық қазақ халқының тарихи тағдырын бейнелейтін көріністерді де қамтиды. Олжас Сүлейменов өткір ақын, жіті көреген өте шапшаң әрі еті тірі жан. Оның жанында өзгелердің бәрі ұйықтап жатқандай, немесе мүлгіп отырған тәрізді. Оның көз алдымызға қазақтарға өздерін бүкіл әлемге лайықты дәрежесін таныту қажет болған шақта ақиқатты тынбай іздеген, өз кезеңін түсінуге ұмтылған, болашақ жайлы үздіксіз ойланған бұрқанған кезең баласының ұлы образы келеді. Олай болса, қазақ халқы даналығында айтылғанындай, тым болса жарты жолға жеткенде артқа бір бұрылып қараған дұрыс. Бұл жарым жолдың да бізге берері көп. Мавлон Джалаладдин Руми былай деген, теңіздің барлық суын ішіп таусу мүмкін емес, бірақ шөлдің қанғанша ішуге болады. Жаратушы Олжас Сүлейменовті адамзаттық рух пен шығармашылықтың жоғарғы заңдарын ашуға арнайы таңдап алған. Оның жырларындағы сөздер материалдық және рухани субстанцияға ие. Ақын табиғатта бар сөздерді іздеп табуға және алдын ала түсінуге тырысады. Рахмет.